Оралдым, оралдым, мен келдім. Мынау не? Жоқ. Жоқ, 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 жоқ. Мен мысықпын ба? Сонда қалай? Мен мысықтың ішінде болсам? Не? Сен менің денемдесің. Сен мысықтасың ба? Бұл менің денем. Мен сенің денеңде? Неге менің денеме кіріп алғансың? Мен мысық болғым келмейді. Мысықты жек көрем. Әлгі желеңдер бәрін құртпа. Дәрігер, көмектесіңіз. Мынау менің денем. Бірақ... Жоқ, мынау мені түсінбейді. Сені мен деп тұр. Онда сен айт. Бізге көмегіңіз керек. Дәрігер, семинарға қайтуым керек. Мен әлі тумаған жанмын. Әлгі дәрі көмектеспеген сияқты. Жоқ, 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 сіз түсінбей тұрсыз. Мен Гарнер мырза емеспін. Мен... Олар сені жынды деп қалады, яғни мен деп қалады. Ой, не болып кетті өзі? Сенің денең жансыз болған соң сонда түсіп кеттім ғой деймін. Сонда мысықтың жаны қайда? Мен қайдан білейін?